балық аулауға кетіп үйлеріне қайта оралмады өткен аптада төрт солтүстік қазақстандық қармақ салуға шығып суға батып кетті қайғылы оқиғаның екеуі қызыл жар алқалғаны есіл мен тайынша аудандарында тіркелді бұл жайлы бүгін төтенше жағдайлар департаментінде өткен баспасөз брифингінде айтылды тағы жиында өрт фактілері туралы сөз болды шілденің 25 бесі күні қызыл ауданындағы белое селосында өрт оқиғасы орын алды мұнда кешкі бестер шамасында тұрғын үйлердің бірі отқа оранды салдарынан 37 жеті жастағы нәзік жанды көз жұмды алдын ала болжам бойынша баспана есі масан күйде болыпты ол шылымды сөндірмей ұйықтап қалған екен с начала года у нас на территории жалпы жыл басынан бері өңір аумағында 347 өрт оқиғасы тіркелді өкінішке қарай 23 адам ажал құшты оның екеуі кәмелет жасына толмаған балалар жалын облыс орталығында 96, қызылжар ауданында 49, мағжан жұмабаевта 31, ал айыртауда 24 рет бас көтерген өткен жұмада өрт қана емес суда жерлестеріміздің өмірін жалмады шілденің 21 күні бір жерлесіміз мас күйде көлде шомылып ажал құшты қайғылы жағдай қызылжар ауданындағы прибрежное селосының маңында орын алды күндізгі үш шамасында 67, 75 және 76-шы жылғы 3 азамат балық аулау үшін көлге келеді оның екеуі қайыққа отырып ауды құрамыз деп кетеді ал үшіншісі жағада қалады қос азамат 40 минуттан соң оралыпты сол сәтте 53 жастағы адамның жоқ екенін аңғарады олар бірден полицияға хабар берген мамандар оқиға орнына келіп іздеу шарасын жүргізеді нәтижесінде үш сағаттан соң судың астынан село тұрғынының денесін табады ол шомыламын деп батып кеткен екен шілденің 26 алтысы күні де дәл осыған ұқсас үш жағдай тіркелді тайынша қызылжар және есіл аудандарының тұрғындары балық аулауға кетіп үйлеріне қайтып оралмаған көз жұмған адамдардың әр қайсысы жайлы департамент өкілдері баян етті село кирово озеро сундалколь в воде было обнаружено полицейлер тайыншы ауданына қарасты киров ауылынан 200 метр жерде орналасқан көлден 68-ші жылғы азаматтың мәйтін тапты туған туыстарының айтуынша ол түс кезінде балық аулауға кеткен содан қайтып оралмаған мұндай қайғылы жағдай қызылжар ауданындағы краснояр және есіл ауданындағы покровка селосы маңында тіркелді 92-ші және 58-ші жылғы жерлестеріміз есіл өзенімен көлде ажал құшты мамандардың сөзінше өңірімізде мамыр айынан бері 12 адам суға батып көз жұмған олардың екеуі бала маржан қасымбек рустам тілеужанов муниципалдық телеарна